Кат және Аттилан. Марс Films, M6 Films және киноложи Снат. Құрметті Аяз ата. Құрметті Аяз ата. Құрметті Аяз ата. Құрметті Аяз ата. Менің атым Сатин. Мен 7-демін. Өткен жылы мен мүлде бұзық болған жоқпын. Бір рет қарындасымның шашын қиып тастағаным болмаса, ылғи апам мен әкемнің тілін алып жүрдім. Маған велосипедтен поезд керек. Мен жаза алмаймын, өйткені кішкентаймын. Менің хатымда әкем жазып отыр. Маған фломастер, ханшайымның үйі, перизаттың көйлегі және әкеме галстук керек, өйткені мен әкемді қатты жақсы көрем. Маған өрмекші адамның костюмын сыйлаш, бүкіл әлемде бейбітшілік болсын. Сыйлығымда тезірек әкелші. Құрметті Аяз ата, менің атым Антуан, мен 6-дамын. Өткенде екеуміз төбелесіп қалдық. Оған сенің бар екеніңді айтқанмын, ал ол сені жоқ деді. Негізі мен тентек болған жоқпын. Сабағымды жақсы оқыдым. Апамның айтқанын екі етпей, демікпем асқынып кетпес үшін дәрі ішіп жүрдім. Осы жылы сыйлыққа қарақшының костюмын, дүрбі, гараж, сурет дәптер мен скайландыр алғым келеді. Төсегіңе бара ғой. Балам, мен естідің бе? Егер ұйықтамасаң, Аяз ата келмей қояды. Жүре ғой. Ал бәрінен бұрын мен сенің сиқырлы шаныңа отырып көргім келеді. Мені отырғызшы, Аяз ата. Сені күтемін және жақсы көремін. Менің досым Аяз ата. Кет. Ұйықта. Не? Айтқанды естімедің бе? Кіршке. Алақай! Аяз ата! Аяз ата! Алақай! Алақай! Аяз ата келді! Балам, ұйықтап Тыныш, тыныш. Мені көргеніңді айтпа, жарай ма? Тыныш. Антуан. Антуан. Ұйықта. Көзін жум. Көрдің бе, Аяз ата? Ештеңе айтқан жоқпын. Жарайсың. Аяз ата сені мақтан тұтады. Ал менің сыйлығым қайда, Аяз ата? Көзің жум, әйтпесе бермеймін.
Аяз ата, қайдасың? Есің дұрыс па? Ұйықта деген жоқпын ба саған? Аузыңнан жаман еш шығып тұр. Қозғалма. Осы жерде күт. Аяз ата. Аяз ата? Ал сенің шанаң қайда? Жоқ. Неге? Бұзылып қалды ма? Иә. Жанармай таусылды. Ашылсаң шенді. Алтын? Қазына ма? Иә. Мені жаздың ба? Әрине. Жетпегір. Бар. Бала емес бәрі. Алтынды жанармайдың орнына пайдаланасың, солай ма? Иә, дұрыс айтасың. Мені көргеніңді айтпа. Құпия болсын, жарай ма? Тоқта, сыйлығым қайда? Қазір әкелем. Ұйықта. Бәрі дәмді болыпты, қызым. Рахмет. Жаңа жылыңызбен. Жаңа жыл құтты болсын, балалар. Жарық, Рождество құтты болсын. Бірге болсын, жақсы тойлаңдар. Аяз ата! Аяз ата? Саған не керек? Мені шанаңа отырғызбайсың ба? Не? Саған шанаңа отырып көргім келеді деп жаздым емес пе? Жарайды. Мыңға дейін сана, сен эльфтерге балып кетеді. Мыңға дейін санай білмеймін. Жүзге дейін санай алам. Ендеше 100-ге дейін сана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Аяз ата! Аяз ата! Аяз ата, мен сенімен бірге барғым келеді. Өтінем, кетпейші. Сенімен бірге барайыншы. Жабысқақ неме? Алақай, мен Аяз атаның шанасына отырамын. Жарайды, отырсаң отыр. Аяз ата! Аяз ата! Аяз ата! Аяз ата! Аяз ата! Тоқташы! Ханымдар мен мырзалар, техникалық ақауларға байланысты қозғалыс тоқтатылды. Кішкене күте тұруларыңызды сұраймыз. Қане, шық. Маған неге сыйлық берген жоқсың? Мен Аяз ата емеспін.
Балақай болды, үйіңе бара қой. Мен жолды білмеймін. Менің шаруам жоқ. Не? Саған да сыйлық керек пе? Шанасы жүрген қиын шығар. Сақалың өтірік екенін білген жоқпын. Не? Иә. Тыңда, мен қобалжысам, шашым түседі. Сақалым солай түсіп қалған. Ал Аяз атаға сақалсыз жүрген жараспайды, солай емес пе? Сондықтан өтірік сақал жабыстырып алдым. Шын Аяз ата екеніңді білгем. Жарайсың. Құпиямызды айтпайсың ғой? Айтпайым. Уәде ме? Уәде, Аяз ата. Өтірік айтсам нанырсың. Мақұл. Саған алтынды табуға көмектессем, шанаңа отырғызасың ба? Иә. Мына тиындарды әкем шетелден әкеп берді. Қара. Сөмкеңе сал. Үндістаннан, Қытайдан, Қой. Жапониядан. Мені шанаңа отырғызсан, бұларды саған берем. Жүр, уақытым Бұл жоқ. менің қазынам. Жүр дейм. Қазынамды жинап алайын. Сені ме? Қайырлы кеш. Полиция, құжаттарыңыз көрсетіңіз. Қайырлы кеш. Мүлде ұқсамайсыз. Мына жерде сақалыңыз жоқ. Иә. Кешіріңіз. Өтірік костюмді неге кидіңіз? Бұл өтірік емес. Тынаш. Қолыңызды көтеріңіз. Ұлыңыз ба? Иә. Ол менің әкем емес, ол Аяз ата. Екеуміз не деп келісіп едік? Тыныш тұрыңыз, мырза. Аяғыңызды ашыңыз. Айыпқа бұйырмаңыз, мен әлгі әйеліммен ұрысып қалдым. Көңіл күйім жоқ. Баламды Рождествода қалдырып кетті. Мынау не? Білезігім таңғы 8-ге дейін жіберді. Сантьеде отырам, сенбесеңіз тексеріңіз. Алаң болма, міндетті түрде тексереміз. Шығарма. Кер сал. Шығарма деймін саған. Сал қой. Балақай, мына жігіт кім? Ол менің әкем. Әкең бе? Ал әкеңнің аты кім? Мырза, қойсаңызшы. Айтты ғой. Әкеңнің аты кім? Аты әке. Әке. Жарайды. Сөмкеңді аш. Мынаны түсіріп алдың. Рахмет. Құжатың тұста, бәрі жақсы. Бара беріңдер. Рахмет. Жаңа жылдарыңмен. Ей, бұзықтық жасама. Құп болады. Жақсы. Аяғыңдағы не? Білесіз қой. Ал енді тезірек жүр. Шынымен апасы күтіп ала ма? Иә. Аяз ата, қайтып келесің бе? Айттым ғой, сыйлықтарды үлестіріп болған соң келем. Ант етесің бе? Жынымды қоздырма. Ризасың ба? Иә. Алтын. Менің алтындарым. Ей!
Тоқта! Тоқта! Такси! Сау бол, Аяз ата. Кездескенше. Тоқта дейм! бол. Ей! Ей! Аяз ата? Өлмейтін шын Аяз атасың. Мырза, халіңіз қалай, мырза? Өтірік істеп жатсың ба? Мырза, бәрі жақсы ма? Абайлаңыз. мырза, қозғалмаңыз. Полиция мен жедел жәрдем жолда келе жатыр. Жақсы. Тоқтаңыз, мырза. Тоқтаңыз, сізге қозғалуға болмайды. Мырза. Қайда кетті? Тоқташы, Аяз Өзіңіз ата. дұрыс па? Су әкеп берші. Науқар жуатын су ғой. Сөмкеңді бере кел. Сөмкемді таксиде қалдырып кеттім. Жоқ. Қалжыңдап отырсың ба? Жоқ. Күтпеген жағдай болды. Бүгін жұмыс істей алмайым. Қолыңды ал, мен саған күшік емеспін. Сенің шашың түспесін деп сипап жатырмын. Есің дұрыс па? Қайдасың? Қазір барам. 3, 2, 1. Бастадық. Осы жерде күт. Қайда кеттің? Құлақ кесетін шалға. Кетіп қалды ма? Иә. Неге келді? Бірдеңе білдірдің бе? Бүлдірдім. Айта қойшы, бағана терезеге өрмелеген кезде басың айналған жоқ па? Сонда қалай? Бер кел. Менің шәкіртіме шанаға отыруға болатынын білуші ме едің? Иә. Шәкіртім менімен бірге шанаға отырып балаларға сыйлық таратуға көмектеседі. Менің шәкіртім болғың келе ме? Иә. Иә. Солтүстік полисте осындай сынақ бар. Шәкірттердің бәрі өтуі тиіс. Қане. Енді не істейін, Аяз ата? Жерге түс. Түсе алмаймын, қорқамын. Жарайды онда. Өзі балың өзіңе. Басқа шәкірт іздейін, қош бол. Тоқта! Жарайды, Аяз ата. Қазір түсем. Мықтысың ғой? Иә. Атың кім? Антуан. Ал сеніңше? Рождество әкей. Әке деген ат жоқ. Бар, көп қой. Қасиетті әкей, Рим папасы, халықтар әкесі, ұлы әкей. Көрдің ғой? Өңшең әкейлер. Сонда сенің әкеңнің аты кім? Менің әкем жоқ. Менің де.
Шымкент, душечка моя. Зебритоның хикаясын білесің бе? Зебрито Зебро әке мен Зебро апаның ұлы. Бір күні Зебрито әкесінен саванада серуендеуге сұранды. Әкесі рұқсат етті. Бірақ адасып кетпе. Жайын ауыз қолтырауынан абай бол деп ескертті. Тыңдап отырсың ба? Бірақ Зебрито адасып кетті. Оны қолтырауын ұстап алды. Жүр. Қайда барамыз? Рождество әкейдің ауылына. Алақай. Сені солтүстік полюсте тұра ма десем? Иә, мен сонда тұрам. Полюсте тұрам. Әлгі бұл менің Франциядағы ауылым. Барлық елде ауылдарым бар. Ауылың жаман екен. Білем, мұны тұмшалану дейді. Өзің ойлашы. Сен сияқты бұзық балалар қайта-қайта тереземді қақса, алшып кетем ғой. Сенде ойыншықтар бар ма? Бар. Көрсетесің бе? Көргің келе ме? Алло? Бұл Аяз ата, мен Франциядамын. Иә, Эльф, мен ғой. Сыйлықтар дайын ба? Шын ба? Шәкіртім ойыншықтар фабрикасын көргісі келеді. Тамаша. Бара берейік бе? Жарайды. Кешір, фабрикаға бара алмаймыз. Эльфтің қолы бос емес екен. Жүр. Мұңаймен де. Ей, Аяз ата, жолың болмаған сияқты ғой. Қорқма, бұл ұсқынсыз Эльф. Қалайсың? Бұл кім? Болма, тролль ғой. Кір. Осы жерде күт. Сәлеметсіз бе? Мен Аяз атаның шәкіртімін. Қанша қырсың? Сен сұрама, мен айтпайын. Керек жарық алам деп қарызға ақша алғам ғой. Сөйтіп, Бір бәлеге ұрынып түрмеге түстім. Ал әлгі дөкей ақшамды қайтар деп қақсап жатыр. саған Кеннеди жақсы болды. Түк өзгермепсің. Ылғи өздігініңді істейсің. Сен революционерсің, бауырым. Қашан Жоқ, айтам? құдай үшін осы сталинизмді Бұл қойшы. сталинизм емес. Сталинизм емес. Бұл троцкизм. Екеуін шатастырма. Абайлаш, Терең демал. Бұл істі тастауың керек. Келсесің ғой. Көрмейсің бе? Тағы да сау басыңа сақина тілеп алдың. Болды. Эльф, айтшым, мынау алтын ба? Эльф! Алтын ба деймін? атаңа нәлет, абайласаңшы. Дөкейіңе сөйлесіп көрейін бе? Жоқ, керек емес. Біле білсең, мен Неллиде делдал болып жұмыс Сәуре істедім. болма. Мекен жайларды сатып алып қойдым. Иығың шығып кеткен. Ақырын. Қайтып жұмыс істейсің? Менде балақай бар. Балақай ма? Уайымдама, өзі күшті өрмелейді. Ештеңеден қорқпайды. Достым, ол қаршадай бала емес пе? Есің дұрыс па өзі? Баланы қасың алып жүрді екенсің. Ауыртып жатсың. Тиіспеш. Қорықпа. Ақырын жылып алам. Ауыртпаймын. Мынау не? Бэбифон. Мен саған Кем емес, ала бер. Бір кәдеңі жарық. Емеспін. Мынауың телефоннан кем емес, ала бер. Бір кәдеңі жарық балар. не болып қалды? Мен алтын таптым. Өзің жұлып алдың ба? Иә, неге? Қайтарып берейін бе? Жоға, не қыласың? Өзі жалқау Эльф еді. Мә, Рахмет. Ками, Кәне, көріп жіберейін. Көріскенше. сен жарадың? Енді сәл тезірек жүрейік, жарай ма? Кеттік. Енді сәл тезірек жүрейік, жарай ма? Кеттік. Шананы басқару қолынан келе ме екен? Шананы басқарып көргің келе ме? Әуелі озат шәкірт атануым керек. Сосын шанаға отырғызам. Келістік пе? Жүр.
мына жаққа. Жарықты қоспаймыз, есіңде болсын. Біз құпия жұмыс істейміз. Тыныш, ақырын. Сен төменге түсірем. Ал сен алтын көрсең, сөмкеңе салып ал. Маған әкеп бересің, жарай ма? Ал менің апам ұрлауға болмайды деді. Апаң дұрыс айтады. Саған ұрла дедім бе? Жоқ, біз ұрламаймыз. Шанаға жанармай аламыз, соқтың ба? Жақпа. Бұл мен емес. Сонда мен бе? Жүр. Алтынды ешкім ұрламайтын болса, адамдар оны неге тұтып Қой, қояды? Бұл сондай ойын. Аяз ата мен сақтандырушы арасындағы ойын. Сақтандырушы деген кім? Көп сөйлегенді жақтырмаймын. Кеке мүйізді шығар. Не? Бұл шын мүйіз емес. Бұл фомка. Әшейін құрылғы, түсінікті ме? Ай, түсінген жоқсың ғой, е? Аш сөмкеңді. Теке мүйіз. Ұқтың ба? Біз мұржадан кірмейміз бе? Мұржадан кіруді қойдым. Шын ба? Иә. Мұржадан кірген кезде ылғи үстім бүлінетін. Костюмды эльфтер жуатын, маған үнемі өкпелейтін. Сөйтіп терезеден кіретін болдым. Алтын таппасаң қорқпа. Әдетте оны бір жерге тығады. Қандай жер екенін білем. Құлап кетсем ауырам екен? Жоға, мен барда құламайсың. Шын ба? Ей, мен Аяз ата емеспін бе? Ей, тоқта! Есің дұрыс па? Ол емес, басқа терезе, ақмақ. Шамыңды өшір. Неге мені қате терезеге түсіресің, Аяз ата? Не сандалып тұрсың? Сен өзің секіріп кеттің. Көмектесші. Өз мақсатсам сені ертіп мен бар, ақмақ. Айғайлама маған. Айғайлап жатқан жоқпын. Сәлеметсіздер ме? Мен Аяз атаға алтын іздеп жүрмін. Маған көрші терезеге кіруге көмектесе аласыздар ма? Не істеп жатыр? Кіммен сөйлесіп тұрсың? Біреу бар ма? Жаңа жылдарыңызбен, сау болыңыздар. Ашулысың ба? Ашулымын. Өйткені сен ақмақ шәкіртсің. Мен де ашулымын. Сені енді жақсы көрмеймін. Сен жамансың. Мен де сені жақсы көрмеймін. Бүкіл жоспарымызды Маған құрттың. бәрібір. Бәрібір ме? Сенің кесіріңнен балалар сыйлықсыз қалатын болды. Енді не істейсің? Өтірік айтасың. Өтірік емес. Айтпақшы, енді сені шанаға отырғызбаймын. Армандама. Жарайды, көңілің алма. Кешір. Болды енді, ренжіме. Мен мұны ашумен айттым. Сен шанаға отырғызам. Сонша не болды? Тыныш. Демал, балақай, демал. Тыныш. Терең демал. Тәуір болдың ба? Мені қорқытып жібердің ғой. Демікпе мен ауыратыныңды неге айтпадың? Хатта жаздым ғой.
Хат дейсің бе? Маған қанша хат келетінін білесің бе? Мені шанаңа отырғызасың ба? Әрине отырғызам. Сен тек уайымдама. Шанаңа мінгізбесең, жұлдызда отырған әкемді көре алмаймын. Оны кім айтып жүр? Апам, саған сондықтан көмектесіп жүрмін. Неге өшірдің? Бұл мен емес. Жер жұмыс істейік. Открой окно. Ақырын. Дұрыс. Асықпа. Абайлап алып шық. Абайла. Қап. Ештеңе етпейді, жарайды. Тұра ғой. Әйнек сынса, құрмағырдың даусы қатты шығады. Сен ылғи жаман сөздер айтасың. Жоға, бұл жаман сөз емес. Жаман сөз? Жоқ. Иә. Жоқ. Маған қарсы сөйлесең, тіліңді жұлып алам. Осы сенің денің сау ма? Сенімен жасты балалар бұзықтық жасайды. Апасының тілін алмайды. Жаман сөздер айтады. Қане, сен де айт. Қане? Флейта. Бұл жаман сөз емес. Бұл музыкалық аспап. Тағы да. Шіріген алма. Ал бұл жеміс. Тезек. Жаман емес. Бірақ сонда да жарамайды. Тағы? Сенен сасыған жұмыртқаның есі шығып тұр. Бәрекелді. Жалғастыр. Өйткені сенің апан албасты. Ай. Апама тіл тигізбе. Қарай көр өзін. Бұл сөзді кімнен үйрендің? Мектепте Юга айтты. Юга деген досың ба? Ол жексұрын. Мінеке ұрыстың ғой. Бесті келші. Мұны да Югадан үйрендің бе? Ал жақсы. Бір-екі. Есіп тұрсың ба? Иә. Қазір ше? Есіп тұрсың ба? Иә. Тамаша. Аяз ата, бағана Эльфпен сөйлескендей, телепатия арқылы сөйлесейікші? Мақұл, айтқаның болсын. Қазір көрем. Аяз ата? Аяз ата? Есіп тұрған жоқпын. Антуан! Естілмейді, Аяз ата. Есіп тұрған жоқпын, Аяз ата. Телепатиялық байланыс мүмкін емес. Сені көрдің ғой. Кейде байланысқа шыға аламын, кейде шыға алмаймын. Сондықтан бейбифонды қолданайық. Дайынсың ба? Асықпа. Арқанды қатты ұста. Аяғыңды қойып ал. Қане? Ақырын. Түсе бер. Әйнек табайла, балақай. Қорықпа, еш жерімді кескен жоқпын. Жақсы. Мұқият тыңда. Кейбір пәтерлерде қауіпсіздік жүйесі болады. Егер бірдеңе... Қорқпа, қазір қояды. Алло? Бәрі жақсы ма? Антуан? Есіп тұрсың ба? Антуан? Көрдің ғой, бәрі оңай. Дауысы қатты екен. Жоға, қатты емес. Дабыл екінші рет қосылғанша 5 минуттың бар. Қайдасың? Антуан? Мен бе үйдемін? Білем. Не көріп тұрсың деймін? Ас үйді. Жақсы. Антуан ағыту керек. Карабинді ағытуың керек. Карабинді шеш. Мәссаған! Не істедің? Бірдеңе таптың ба? Печенье! Не? Құтыдағы құлпынай! Оларды не қыласың? Алтын тізде, Антуан! Апельсин қосылған шоколад, кептірілген өріктер! Бізге кофе, қант және ұн керек. Ішінде алтын болуы мүмкін. Дұрыстап қара. Таптың ба? Жоқ, Аяз ата. Тоңазытқыштың ішін ақтар. It's how fast that I'd like to go.
Пицца. Кәді, саңыр оғылақ. Жарайды, басқа бөлмеге бар. Бара жатырым. Жатын бөлмесіне бар. Жүгір, тез. Мен келдім. Бөлмені ақтару үшін 2 минут уақытың бар. Антуан, не істеп жатсың? Мен аруақпын. Бірдеңе таптың ба? Ештеңе тапқан жоқпын. Ошақ бар ма, көрші? Бізеп тастаған. Ваннаш, Кірдім. унитазды көрдің бе? Көрдім. Бөшкенің қақпағын аш. Аяз ата, бұнда бір пакет жатыр. Бәрекелді, ал шық. Алтын. Жақсы, ал енді кері қайт. Тездет, балақай. Не істеп жатсың, Антуан? Антуан? Бірдеңе таптың ба? Жоқ. Ештеңе тапқан жоқпын. Тездетсеңші, 1 минутың ғана қалды. Қане. Жарайсың, балақай. Мен жақсы шәкірттің бе? Өте жақсы шәкіртсің. Кетейік. Тез. Осы алтын жете ме? Балақай, әлі бір тау алтын жинауымыз керек. Зибрито жайлы хикаяны айтып берейін бе? Қызықсыз бір хикая ғой. Олай емес. Солай. Жоқ. Иә. Жоқ. Иә дейм. Жоқ. Иә. Жоқ. Starts the spark in our bonfire hearts. Қалайсың? Жақсы. Не керек? Ештеңе. Музыкаңды баш. Неге, ұнамай ма? Сандалмаш, баланы оятасың, өшір музыканы. Бұл кім? Құлақ кесетін шалдың көмекшісі.
Не қылып тұрсың? Кеттік. Жақсы, жүр. Велосипед тастап тайып тұрған, тез етейік. Шыға бер. Қалайсың? Қорқып тұрмын. Аяз атаның жұмысы қалыпты, Антуан. Саған қуанышты жаңалығым бар. Сен сынақтан сүрінбей өттің. Кто там? Это я. Жесу әкейі, сиқырлы шана иесі, мыңдаған ойыншықтардың әміршісі маған берілген өкілеттікті пайдалана отырып, мына қасиетті шаршы атымен сені Аяз атаның шәкірттері қатарына қабылдаймын. Құттықтаймын. Енді менің шәкіртімсің. Костюмың сіңе қойғандай екен. Неге бұртиясың? Мұнандай костюмді екінің бірі кие бермейді. Мен сенің шәкіртің болуға лайық емеспін, Аяз ата. Не? Неге? Сен суперсің. Не болды? Құлақ кесетін шал сені менің кесірінен аңдып жүр. Мынаны ұрлап алдым. Адамдардан алтын емес, басқа нәрсе алсаң, ұрлық болып есептеледі. Жоға, бұл ұрлық емес. Уайымдама, сен ештеңе ұрлаған жоқсың. Онда не? Бұл ұрлық емес. Аяз ата ұрлық емес десе, демек ұрлық емес. Жүр. Сен шынымен Аяз атасың ба? Маған айттырсың ба? Аяз ата мен кім дейсің сонда? Жүр, уақытымыз аз. Ендеше шанаңды көрсет. Кешір, бұл мүмкін емес. Шанаңды көргім келеді. Алло? Жігіттерден қашып кеткенсің бе? Тоқтай тұр. Мен сені... Антуан! Саған айтып тұрмын. Антуан! Мен үйге кеттім. Саған сосын хабарласам. Сосын. Сүмілік. Антуан, тоқта. Мақұл. Шанамды көрсетем. Масқара. Аяз атаның шәкірті боп салып жатыр. Шанам осы жерге құлап түсті. Шын ба? Әне, менің тыңшым келе жатыр. Сәлем, Аяз ата. Мари, Мен асығыспын. тоқтай тұршы, сені супер шәкіртімен таныстырайын. Антуан. Сәлем, Антуан. Мен Маримін. Сенің апаң да Мари емес пе? Жоға, олай емес. Ол Исаның апасы. Әдемі, е? Кеудесі өзінікі ме екен? Дәйт, оның не? Ұят емес пе? Мұны Юга айтты. Апам кеудесін өсіргісі келеді. Ал әкем қарсы, өйткені ол қымбат тұрады деді. Кеудем өзімдікі. Осы жерде күте тұрыңдар. Бұл жерде күт. Қазір келем. Балақай қайда? Сыртта. Мені кіргізгеніңе рахмет. Ал енді шық. Ой, шықарсықпаш. Көмектесіп жіберші. Қуана. Алло? Жексон,
Жоқ, мен Аяз атаның шәкіртімін. Менің атым Антуан. Солай ма? Қайдасың, Антуан? Бұл қауіпті емес пе? Уайымдама. Мен сен емес, балақайды уайымдаймын. Бәрі ойдағыдай. Білесің бе? Менен жақсы әке шығатын сияқты. Шын айтам. Мен көп ұзамай босатады. Бәрін қайтадан бастайықшы. Сені сағындым. Армандама, жаным. Балақайды үйіне апар, ендігәрі келме. Айтпақшы, Шана қайда? Жоғарыда, ендігі қирап біткен шығар. Жаңа жылда көріскенше дегін келеді, көрсеміз бе? Көрсіміз талай. Мари сенің сүйікті қызың ба? Олай деуге келмес. Бірақ сен оны жақсы көресің ғой. Махаббат сенің етең боқмұрын. Аяз ата қосу Мари, Аяз ата қосу Мари. Бе, қылжақ бас. Дайынсың ба? Дайынмын. Әдемісің ай. Әдем болғанда қандай? Не? Болды ма? Ризасың ба? Болды, кеттік. Шипат арқылы әкеммен сөйлесейікші. Жоқ, Антуан, уақытымыз жоқ. Кетуіміз керек. Өтінем. Жоқ, қойшы. Одан да басқа біреуге хабарласайықшы. Леди Гаганы білесің ғой? Жоқ, әкеме хабарласайық. Әкеңнің аты кім? Даниэль. Барып тұр. Алло, Даниэль? Бұл Аяз ата ғой. Қалың қалай? Иә, Антуан екеуміз Шанада отырмыз. Иә, қал жақсы. Шамамен 1 сағаттық. Әкеші, мен сені сағындым. Апам да сені сағынды. Сені күнде түсімде көрем. Әкеңнің қолы бос емес екен. Әке, мен сөйлеші. Қой. Байланыс үзіліп қалды. Әке. Байланыс жоқ деймін. Әке. Байланыс жоқ. Саған бірдеңе айтуым керек. Ол сені естімейді, Антуан. Байланыс жоқ. Жүр, Аяз ата, алтын іздейік. Тездесеңші, Аяз ата. Болсаңшы енді, Аяз ата. Айтпақшы, әкең бейтаныс біреулердің соңынан ермесін деді. Далада қар борайды, ақ мамыққа орайды, мұз болады қатады. Антуан. Жұп жылдыр боп жатады. Антуан. Далада. Не? Саған бірден айтуым керек. Кешірім сұрайым. Шын мәнінде мен. Аяз ата! Аяз ата! Қорқпа, балақай. Шәкіртің мылжың екен. Не білдірдің? Ештеңе. Балақайға тиісуі мүмкін еді. Мен ол болмаса жұмыс істей алмаймын. Қалтаңдағын шығар. Балақайдың сөмкесінде. Мынау ақ па? Жұмысқа енді кірістік жігіттер. Ертең бәрін қайтаратын бол. Ұқтың ба? Ұқтым. Алтынды неге бересің? Құлақ кесетін шал менің ата жауым, балақай. Бүгін ол жеңгеммен. Ертең біз жеңеміз, маған сен. Қорқпа, Шананы қайтсек те іске қосамыз. Саған уәде берем. Жүре ғой. Алтын! Мен алтынды таптым. Жүресің, ең тезірек қайта. Сен дұрыс істедің, бірақ мынау тым үлкен.
шананың багіне сыймайды. Саған. Мынау ше? Бұл жарайды. Кішкентай алтынмен апталған. Қолға не мойынға тағуға болады. Жарайсың. Иә, кішкентай екен. Алтын сияқты жылтырап тұр. Бірақ бұл алтын емес. Бұл жай ғана түйме. Қатып кетуші еді. Не? Түрмеден құтылам. Яғни солтүстік полюстен дегенім ғой. Саған солтүстік полюс ұнамай ма? Жоқ, ит өлген жер ғой. Шым пісіп кетті. Тағы бір қайталаймыз. Алтын болмаса, Қолыма түскенді алам. алтынды арнайы жерге тығады. Бұл жерді Біз білеміз. дұрыс. Hammer time. Can't touch this. Can't touch this. Қара, жылан ініне қайта оралу үшін ағашты былай орап алады. Не былай? Мына түйін қалай аталады? Қазықбау. Жоқ, қазықбауды осының алдында көрсеттім. Мынау 8 түйін. Түйін байлауды қайдан үйрендің, Аяз ата? Бала кезімде тауға өрмелеу үйірмесіне барғам. Үйірме деген не? Ол ма Аяз аталардың мектебі ғой. Аяз аталардың мектебіне түсу үшін не істеу керек? Жетім болу керек. Бұл оңай. Менің әкем жоқ қой. Қой, қайдағын айтпа. Сенің апаң бар. Апаңды бағала. Оның қадірін біл. Ол сенде жалғыз. Мұның бәрін неге айтып отырмын десеңші. Сені жалықтырып жіберсем айт, жарай ма? Не? Жоға ештеңе. Жалғастыр. Алға, балақай, тез ет. Менің ішім ауырып тұр. Не? Ішім ауырып тұр деймін. Жоқ, қазір болмайды. Апам ішің ауырса дәретханаға бар дейді. Сенің апаң оттай береді. Антуан? Антуан? Тоқта, дәретханаға бармай тұратыр. Жоқ, балақай, кішкене шыдауың керек. Жарайды, тездет, қаттырақ күшен. Ішім ауырғанын ойламауым керек. Әйтпесе шықпай қалады. Маған ән шырқап берші. Қалжыңдап отырсың ба? Енді дәретханада отыр екенсің деп ән шырқауым қалбет. Олай болса, саған Зебритоның хикаясын айтып берейін. Мақұл, айтшы. Тыңда, Зебрито, Зебра әке мен Зебра апаның баласы. Бір күні Зебрито әкесінен саваннада серуендеуге сұранады. Әкесі бұлай дейді: бара ғой, Зебрито, тек алысқа ұзама. Әйтпесе сені жайнаңыз қолтырауын ұстап алады. Абай бол деп ескертеді. Зебрито әкесінің тілін алмай алысқа ұзап кетеді. Оны қолтырауын ұстап алып, ах дейді. Сосын? Сосын не болған білмеймін. Қалай білмейсің, қызық екенсің өзің. Әкем жұмыстан келген соң, әр қара не болғанын айтып беруге уәде берді. Бірақ ол жұмыстан оралған жоқ. Алақай, шықты. Бәрекелді. Ал енді тездет. Тапсырманы бітіруің керек. Қане? Шам жанды, Аяз ата. Не? Дәлізде шам жанды. Антуан, мені мұқият тыңда. Бұл өте маңызды. Ешкімнің көзіне түспей оқтың ба? Окей деш? Окей. Енді маңдай шамыңды өшірде, тезірек балконға шық. Қайда кеттің? Бір шу естігендей болдым. Көріп жіберейінші.
Антуан! Қарсы атқар. Антуан, қайдасың? Тығылып отырым, ағатай әрі бері жүгіріп жүр. Оңбаған. Төменге түсіп бара жатыр. Асиге қаш, тез, тез. Сен кімсің? Қорықпаңдар. Мен Аяз атаның шәкіртімін. Шанаға арнап алтын іздеп жүрмін. Аяз ата мені шатырда күтіп отыр. Не деп тұрсың, жап аузыңды, шық бол. Рахмет. Не істеп тұрсыңдар? Мына бала кім? Бұл эльф. Эльф пе? Солай ма? Ал мен Скруджмын. Бөлмелеріңе барыңдар, тез. Әке, жібер оны, ол мейірімді. Көреміз. Французша білесің бе? Не ұрладың? Ештеңе ұрлаған жоқпын. Мен әшейін шанаға алтын алғым келді. Не сандырақтап отырсың? Кіммен келдің? Аяз атамен. Бұл полиция, тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз бе? Офицер мені, яғни үйімді тонап кетті. Аяз ата, мені құтқаршы, құтқар. Құтқара алмаймын. Құдай үшін құтқаршы. Көмектесші маған, өтінем. Келші. Келші, Аяз ата. Бара алмаймын. Құдай үшін құтқаршы. Құтқаршы мені. Аяз ата, келші бері. Аяз ата, келші. Көмектесші маған, Аяз ата. Біреумен сөйлесіп жатыр. Көмектесші. Қасында тағы біреу бар анық. Тезірек келіңіздер. Тездетіңіздер, күтем. Тездетіңіздер. Күтем. Мырза, естіп тұрсыз ба, мырза? Мырза. Жауап беріңіз, мырза. Балақай қайда? Антуан! Ана жақта. Мырза, бұл не қылған шоу? Антуан! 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 Мырза, бұл не қылған шоу? Олар кетіп қалды. Антуан! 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 Қазір. Мен шыдай алмадым. Ішім қатты ауырды. Бәрі жақсы, Антуан. Бұл менің кінәм, менің. Келе ғой. Кел. Кел. Сен жарадың. Мен сені мақтан тұтам. Жарайсың. Бері келіңдер. Мен мұндамын. Қане, Антуан, келе ғой. Кел. Былай қарай кетпе. Атырақсы. Тоқтай тұр. Сен өтірік, Аяз атасың. Иә. Енді шанаға қалай мінем? Кел. Антуан, сен үлкен жігіт болдың. Мен түсінуім керек. Бұлай ғой. Кейбір жерлерге тіпті шын Аяз атаның өзі де апара алмайды. Жұлдыздарға жету мүмкін емес. Түсінесің бе? Кешір. Кешірші мені. Маған ренжіме.
Сені үйіңе апарам. Білесің бе? Алдын ұрлаған қызық екен. Тоқта, Антуан. Мен саған қиянат жасадым. Бұл жаман нәрсе. Үйірмеге барып жүргенде жиі ұрлайтынмын. Маған ешкім қой деген жоқ. Ақыры кім болғанын қара. Сондықтан ешқашан ештеңе ұрламауың керек. Уәде ме? Уәде. Сонда апамның айтқаны дұрыс па? Біреудің ойыншығын алуға болмайды деген. Оны қайтаруым керек. Жоқ. Керек емес. Мен бір барған жеріме екінші қайта оралмаймын. Бұл қауіпті, Антуан. Біз ұрламаймыз. Керісінше қайтарып береміз. Сенің кесіріңнен солтүстік полюске кешігетін болдым. Сен де түсесің бе? Әрине, сен жалғыз жібермеймін. Сені Рафаэль Авеню 12-де күтем. Жар достым. Жарайсың. Қайтардым. Кейін не істейміз? Әуелі үйдің кілтін табуымыз керек. Бәрекелді. Ал қазір жаңа жылдық ғажайып басталады. Сыйлықтарың шаршаның астында. Жүр көрсет. Жоқ, мен шатырға кеттім. Жігіттер, мен асығыспын. 8-ден кешіксем карцерге қамап қояды. Сосын өлсем де жібермейді. Иә, ризасың ба? Бара бер. Жаңа жылдарыңмен. Кел. Дайынсың ба? Дайынмын. Сөмкемді алып келейін. Ей, жігіттер! Жігіттер! Есікті неге жабасың? Есің дұрыс па? Мен жапқан жоқпын. Кім жапты?
Есікті дереу сындыр. Қарық сатсын. Әкел. Шатырға бар, әлгі күшіктің сазайын бер. Тез! Сонымен кім мықты? Біз! Әлгі хикаяның немен аяқталатынын айтайын ба? Я. Зебританы елестеді. Әуелі ол адасып кетті. Жападан жалғыз қалды. Адасып жүріп, қолтырауынға жолықты. Басында қолтырауын жемек болады. Кейіннен бұл ойынан айнып қалады. Өйткені Зебрито оған ұнап қалды. Екеуі достасты. Сосын қолтырауын Зебритоға үйге қайтуға көмектеспек болды. Көп жүрді. Біресе мына жаққа, біресе ана жаққа. Ақыры үйге жете бергенде кенет бақ! Қорқаулар қоршап алды. Сонда қолтырауын Зебритоға не айтты дейсің ғой? Бара бер, қорқауларды өзім тындырам деді. Ал қолтырауынға не болды? Қорқаулардың сазайын берді. Зебрито аман есен апасы мен әкесіне оралды. Апасын оралды. Әкесі алысқа ұшып кеткен, жұлдызға. Қызық хикая екен. Аш! Аш, Жексұрын! Қаштық, Антуан, қаштық. Аш дейім! Кілтті бер! Кілтті тастап кет! Мен сенімен қалғым келеді. Болмайды. Мен солтүстік полюске қайтам. Ал үйіңе өзіңде жете аласың. Мен саған сенем. Бара ғой. Саған қайырлы таң, балам. Иә. Жақсы ұйықтадың ба? Жоқ. Аяз ата келген бе екен, көрдің бе? Жоқ. Көрген жоқсың ба? Иә. Жүре ғой. Мәссаған. Ұнай ма, балам? Иә. Мына баудың әдемісін ай. Алақай. Күшті ме? Иә. Аяз атаның көңілінен шыққан сияқтысың. Иә. Бір, екі, қабылда. Мен тығылып үлгердім. Естіп тұрсың ба? Иә, естіп тұрмын. Апа,
Мені іздеп жатсың ба? Иә, балапаным. Апа! Антуан, Апа! Қабылда! қайдасың балам? Неге естілмейді? Кешіріңіз, мынаны көріп жібересіз бе? Міне, мына батырман басасыз. Бір екі, қабылда. Бір екі. Естіп тұрсың ба? Қабылда. Окей деш. Бұл тамаша модель. Ұлыңызға шатырман оқиғалар ұнаса, ойланбай ала беріңіз. Хай, мұнда екенсің ғой. Аламыз ба? Рацияны өзің алып жатсың ба? Жоқ, Югоға. Жүре ғой. Қазір орап берем. Рахмет. Фильмнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған 7-ші арна. 2018 жыл. Oh, yeah. Candles burning low. Lots of mistletoe. Фильм рекомендован для просмотра